айтып кетсем бола ма? Айтып кете ғой, е. Просто бар ғой, ортаға шыққан кезде әп-әдемі таныстықты көрем ба деп үміттеніп едім. Самый милый не ғой бізде таныстық болып жатыр. Ана екеуі тұрып бұзып тастады, бүткіл әңгімелерді естіген жоқпыз біз. Аржан, кішкене бар ғой Жаңылханға жаным ашу. Неге саған сонда жігіттер жолығады? Яғни кеше Ерлан келді, 120-ға басты да қашты мына жерден. Бүгін Нұрлан отыр, сен менің қолымды ұстауға тырысын деп. Жоғалды шикілік сенен бар ма? Жоқ, негізі Нұрланды мен дұрыс түсінбей отырмын. Негізі Нұрлан, негізі нақтылай кетсең, нақтылап айта кетсең деймін де, бұл жерде халыққа сен қандай ой саласың? Нақтылай айтып ешкім жүрмей, ол жоқ. Басқа бір именно бір сөз бар, соны мән бер. Жоқ, ашиінде осы сөйлегенде деген тапшырады ғой сенің. Нұрлан Жаңылханның намысын сүретіндей бір әрекет жасамайды ау деп. Оның алдындағы сөздер неге естімейді? Қызық негізі. Шаһкер мырза бағана оның алдында айтқан сөздерді неге естімейді? Именно сонда керек бір. Осы ілік осы жерде ілік бар ау деген сөз алып отырды, біз соны талқылап отырдық. Бұл жерде ілік емес, бұл жерде кәдімгідей не ғой, заявление ғой, яғни Жаңылхан мені қолымды ұстауға тырысты деген. Айттым енді автозо тұрық енді адам. Жоқ, білемін, мына жерде пікір талас болады да, өзінікін алып шыққың келеді. Енді до конца өз сөзіңді алып шығамын деп, олай біреуге жала жауып, біреудің қызын намысын сүру керек емес, бұл ер азаматқа жатпайды. Мен саған Нұрлан қоя сал, сен ер азаматсың ғой деп жатырмын, а сен қоймай өзінікін дәлелдеп барасың. Кімге не дәлелдемекшісің сен? Иә, шынымен кімге не дәлелдемекші? Бұл жерде Мадина сұрақ қой, жауап берін болды. Қазір енді Мадина қанағаттандың ба жауабыңа? Сол Мадина кінәлі бәріне. Иә, просто мен көргенімді айттым, болды, мобила көріп жоқ. Қолын ұстап тұрды, кім ұстады? Жүріп мен емес, Жаңылхан ұстады. Одан не бар? Мен де ұстағым келсе ұстайын. Жаңылхан ұстады менің қолымды, мен не істеймін енді деп. Нұрлан сүттен ақ судан таза болып шықты. Ресми үкім сондай болсын, е? Жарай ма? Мадина арза. Енді кім қалай қабылдайды, кім қалай ойлайды, солай ойлай берсін. Жоқ, енді сенің көңілің қашан көншейді? Яғни жаман ойлы Жаңылхан, жақсы ойлы сен, сен сүттен ақ судан тазасың. Бұл жерде жәбірленушісің, а жәбірлеуші Жаңылхан. Дұрыс қой? Айтсам да айтыр, мен крайне болып қаламын. Енді солай сұрақ қой, жауап берін, болды. Мен өзім айтқан сол. Мәссің бе бұл күнге? Мен ешқандай мәздік туралы әңгіме айтып тұрған жоқпын бұл жерде. Сіздер сөйтіп жеткізсеңіздер, солай болады енді, иә, солай. Дұрыс. Сонымен Нұрлан сүттен ақ судан таза. Періште. Ангел с плохим лицом деген. Иә, иә. Айбек, келе қойдық. Ох, шұлығыңның түсі ерекше, жарқырап тұр. Қалың қалай? Шүкір жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Ақырындап, кездесулер қалай болып жатыр Алинамен? Кездесулер осы эфирден шыққаннан кейін бір кездесу болды, үй жағына дейін апарып тастадым. Одан кейін кездесу болған жоқ. А, одан кейін кездесу болған жоқ? Жоқ, болған жоқ. А, осы соңғы рет осы студияда кездесіпті, үйіне дейін апарып тастапты. Себебі қандай, және Алинамен таныстық жалғаса ма, жоқ па жарнамадан кейін? Былай келсейші. Қыздардың, мысалы, Нұрланның ниеті бәлкім жақсы. Жаңа ғана үгіліп отқан сияқты еді. Міне қайтадан. Жоқ, Нұрланның бәлкім ниеті жақсы шығар. Абылайдың да ниеті жақсы шығар бұл сөздерді айтқан кезде. Яғни бұл эфир қоғамға бір ой салатын жақсы құрал болғаннан кейін қыздар жігітке кәдімгі мүмкін болғанша қолжетімсіз болыңдар, сонда мен жігіт ретінде айтамын, мен үшін қадірлі боласың деген сияқты сөзді осылай жеткізу бар, немесе әй сендер қыздар бәрің не деген сұмдық деп жеткізу бар. Яғни не деген сұмдық деп жеткізсең, адамның психологиясында қорғану реакциясы болады, және қыздар автоматты түрде түсініп отырса да сенің пікіріңді, саған қарсы шығады. Яғни ал егер айтса, қыздар бүйтейікші, келісейікші, неғұрлым қолжетімсіз болсаңдар, неғұрлым яғни жылы сөйлеп, бірақ белгілі бір шекарадан жігітті асырмасаңдар, сол шекарадан асу үшін, қолын ұстау үшін жігіт талпынса, сонда қадірің болады дегеннің орнына сендер осылай таңдайсыңдар да, біз бір сағат бойы кәдімгі екі тараптың ұрысын естейміз. Сондықтан енді болашақта бір ескерту болсын сендерге. Ал егер шынымен де Жаңылхан сенің қолыңды ұстаған болса да, жоқ мен деп мойындаған, ол да бір жігіттік негізі, иә. Алинамен кездесу осы эфирден кейін ғана болыпты. Неге болмады содан кейін деген сұрақты қою үшін Алинаны шақырып алайық ортаға. Келіңіз. Алина, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Бізде бәрі жақсы деп айта салайын. Негізі сіздердің таныстықтарыңыз қалай өрбіп жатыр? Жаңағы пікір таласты естідіңіз бе? Жоқ. Яғни қыз баласы бір айға дейін дедіңдер ма? Бір айға дейін, яғни танымаса, танымаса, жігітті толығымен танымаса, жігіттің қолын ұстау ерсі дейді.
Оған келісесіз бе? Ол маған қатысты ма, или вы просто? Жоқ, жалпы сұрақ, жалпы сұрақ. Жалпы жамандығы жоқ, мне кажется, қолын ұстау просто. Мысалы, қазір, мысалы, Алматыда қанша 20 жылда болмаған суық, иә, бар. Мысалы, бір жақта серуендеп жүрген кезде, мысалы, қол ұстасып, немесе жігіттің қалтасына қолыңды салып, немесе жігіттің мысалы қолға болмаса, өз қалтаңа салып бітіп жылту. Қатты ерсі дүние ме сіз үшін? Жоқ, ерсі көрінбейді. Ерсі көрінбейді, иә? Жоқ. Бірақ қалай таныса, просто таныса ма? Сіздер сияқты мысалы, таныстық үстінде. Айбек. Білмеймін, маған Айбек есікті ашып джентльмен болып, бірақ қолымнан ұстамады. Қолымнан ұстағаны былай тұрсын, Шақ мырза екеуміз жүрген кезде де, бірге отырған кезде де 1,5 метр расстояниеде отырды. Иә, иә. Және бұл сенің таңдауың болды ма? Бұл менің таңдауым емес, қыз басынан бастап өзін солай көрсетті, солай ұстады. Мен сол сәттен ақ мен сезіп қойдым, бұл өзіне сразу ұстата салатын, өзіне жібере салатын қыз емес екен. Демек, қызға да байланысты. Ол нәрсенің аура дейді ғой. Мен мысалы былай елестететін едім, әсемде кезінде мысалы ұстаз үміткері болды ғой. Мысалы менің ойымша жігіт өзі де сол шекараларды өзіне қойып тастауға болады. Яғни жоқ, мен сен қолынан ұстамаймын, өйткені сен мен үшін ерекше қымбатсың, яғни қадірлісің. Белгілі бір кезеңдерден өтейік, сен маған сенетіндей бол, сол кезде бәлкім бұл кәдімгі мен қолынан ұстай алдым ғой деген бір меже деп жігіт өзі де қойса болады ғой негізі. Бола ма, болмай ма? Жоқ әлде жігіт кәдімгі не ма? Хайуан инстинкт па? Жүрген. Негізі болады, Шақ мырза. Болады? Жалпы қыз көбінше барынша өзін тыйып, өзін қолдарына ұстатпай, даже арада бір ай өтсін бетінен сүйгізбей деген нәрсе болса, жігіттің оған деген қызығушылығы наоборот артады деп ойлаймын мен. Көп жігіттер онымен келіседі. Ал қыз басынан бастап қолынан сатып, жабысып, жүгіріп, ахаха оқуы болса, сен белгілі бір уақытта ол қызға деген уже интересің азайып қалады, қызығушылығың азайып қалады, ол уже бір қолжетімді қыз сияқты болып қалады. Менің енді өзімнің жеке көзқарасым, басқа жігіттерді білмеймін. Түсінікті. Ал енді Алинамен таныстыққа тікелей келсек, осы студиядан кейін үйіне дейін шығарып салдым дейді, ал бірақ содан кейін кездесу болмады дейді, бірақ бірнеше күн өтті ғой арада, неге кездесу? Иә, біз WhatsApp арқылы сөйлестік. Жазды маған, қалайсың, не істеп жатсың, сөйлестік, бірақ білмеймін, Айбек айтсын. Не, жалпы негізі таң атқаннан кеш батқанға дейін ұйықтаған уақыттан бөлек сөйлесіп жатырмыз. Арамызда негізі диалог дейді ғой, жалпы барлық жақсы. Және жалпы енді неге кездесу болмады деген себепті мен білмеймін, енді андай қызды да алдағым келген жоқ, өзімді де алдағым келген жоқ. Жалпы бір вспышка дейді ғой, бір сонда ұшқында көрген жоқпын, бір тартылыс та таппадым. Яғни бір бірімізбен танысып көрдік, бірақ яғни бұл бір үлкен болашақ қалып баратын таныстық емес екендігін сезіндіңіз бе? Бостан босқа өзімді де қызды да алдағандай болып қалатын сияқтымын. Және бұл тек қана Айбек тарапынан емес, екеуіңіздің тарапыңыздан бір ортақ ойы сияқты. Маған өте ұнады, сыпайы жігіт, прям білмеймін, өте еңбекқор, студиядан шығып, потом опять жұмысқа кетеді. Өте жақсы жігіт, бірақ бізде... Бірақ әртүрліміз дейсіз? Иә, әртүрліміз вообще. Әртүрліміз. Иә, жалпы қыздың келбетінде, жалпы басқа нәрсесінде ондай ешқандай проблема жоқ, ешқандай нәрсесін бір минус деп ештеңе деп айта алмаймын. Бірақ енді екеуміздің арамыздан бір ештеңе көре алмадым, біреуді өзімді жалпы қызды алдағандай болып қалатын сияқтымын. Сол үшін 3 кездесуден 4 кездесуден ары қарай үрбімесін, ары қарай бос уақыттар кетпесін деп. Иә, негізі Алинамен сөйлескен кезде де ол сол ескерткен, жалпы негізі біздің таныстық ұзаққа бармайды, өйткені бір жамандық жоқ, бір мәселе жоқ, реніш жоқ, тек қана екеуміз екі бөлек сияқтымыз деп Алина да айтқан еді. Менің сізге деген сұрағым басқа, Алина. Сіз бұл жаққа келген кезде, яғни адамның орнын адам басады деген ниетпен келдіңіз ғой, яғни оймен келдіңіз. Әлі сол ойдасыз ба, жоқ әлде адамның орнын адам баспаймын? Білмеймін, уақыт керек, все равно уақыт керек, адамды жақсы тану керек. Бір қызығушылығымыз бірдей болса, ойымыз бірдей болса, мне кажется, адам басады все равно. Деп ойлайсыз, иә? Бәлкім уақыт шынымен керек шығар, бірақ таныстыққа емес, сізге уақыт керек шығар. Может, маған керек, иә? Может, мен дайын емеспін. Өйткені мен былай елестетемін де, мысалы, сен бәрібір, мысалы, жүрегің бір жаралы бола тұра, әттеген айым бола тұра, басқа бір таныстық бастасаң да бәрібір сол сипаттарды, сол алдыңғы ара қатынастағы болған дүниелерді сол екінші таныстықтан іздейтін сияқтысың, солай емес пе? Еще сравнивать етесің, салыстырасың. Салыстырасың, көп
көп жерде. Почему олай істемейсің? Я почему сен ал анау жігіт сияқты бола алмайсың? Бірнеше бар, я. Бірақ сүнген ойлана келе ойлайсың, я, ол сол жігіт сияқты болуға міндетті емес. Мәселе менде негізі. Мен салыстырып отырмын. Менің ойымда, я, мен басымда. Я, мен. Алина, қош келдіңіз. Менің сұрағым Айбекке де, мысалы Айбек қараш, біз сенің ағаркеге қандай қарым-қатынаста болғаныңды, қандай подвиг жасағаныңды білеміз да. Ал Алинаның қай жері ағаркеден кем, мысалы сол жағын айтып кетші, осы қасиет Алинаға жетіспейді ағаркеде болған деген сияқты. Өйткені менің ойымша екеуі де әп-әдемі қыз, екеуі де білмеймін енді. Алина ағаркеден ешқай жері кем емес деп ойлаймын. Сенің ойыңша қай жері ағаркеден кем деп сұрағым келеді. Жоқ, мен жаңағыны айттым ғой, негізі ешқандай жері кем емес. Жалпы қыз әдемі, көркіне сай, ақылы көркіне сай, жалпы жақсы қыз. Осы мен өзім іштей сеземін, қайда бір спышка алады, болашақта келетін үміткерлерге ағаркеде қандай қасиет болды, сен ғашық болып қалатындай, ұнап қалатындай, соны айта кетсін. Ағарке, ойбай, Мейірбек ол сценарий болған шығар мүмкін, ау? Сценарий болған шығар ол. Енді не болса да сұрағына, Айбек екеуін арасындағы. Құдай ау, сұраққа жауап берсін, ағарке, кім ақын? Маған да көрінді, Акеркені прям көзбен басқалай қарайды, мен эфирлерді көрдім, басқалай Акеркеге қарайды по-любому. Жоқ, жалпы бұл жерде мен айтсам болады, екеуміз мысалы бірінші кездестік қой, сіздің жаңағы айтып отырмын ғой, спайдерді әдемі жеткізіп жатырмын, бір жарым метр расстояниестап жүрді деп. Мен мысалы сол жерде мына нәрсені байқадым, сіз алдыңғы жігітіңіз әлі ұмытамай жүрген сияқтысыз деп. Болса бұл жерде бұл нәрсені көп қылып бүйтіп айтқым келіп отырған жоқ, жақсы жақсы жағынан дұрыс жағынан әдемілеп жеткізіп отырмын ғой. Бірақ дегенменен ол да бір шындық қой, енді ұмыта алмай жүрсе ол да бір табиғи дүние. Яғни сен бір адамға келіп сен неге ананы ұмыта алмай жүрсің деп сын ретінде, мін ретінде таға алмайсың. Иә, мен ол нәрсені тағып отқан жоқпын, айтып отқан жоқпын жалпы. Бірақ мен өзімнен сізге деген бір махаббат жағынан болсын, андай бір симпатия жағынан ешқандай өзімді бүйтіп ешнәрсе тартылыс жоқ шыны керек. Иә, алдағым келмейді сізді бостан босқа уақыт бөлімге уақыт беріп деген сияқты ғой. Қазірден бастап кінәлі болып қалғым келмейді деген нәрсені әдемілеп жеткізіп отқан жайтым ғой енді. Дұрыс қой, бірақ енді болашақта мысалы жарайды, Алинамен танысып тоқтапты, бірақ басқа да бір үміткер келуі мүмкін. Мен бұрынғы таныстығымды ұмытайын деген ниетпен саған келдім деп. Мысалы жігітте бұнда екі түрлі ой болуы мүмкін. Иә, мен саған жаңағы бақыт сыйлап ұмыттыра аламын, немесе мен бұл, яғни орын бос болмаса мен ол орынға таласпаймын. Яғни жүрегінде басқа адамның есімі бар ма, мен жалпы дәрі емеспін біреуді ұмыттыратын, сондықтан маған келмей қойыңдар деген бар. Жоқ, ондай нәрсе жоқ, Шах мырза. Бұл жерде жаңағы қыз басында айтты ғой, мен ара қатынаста жақында ғана болдым, жақында ғана айырылыстық біттік деген нәрсе ше. Адам орнына адам болса деген, негізі мен ол нәрсеге де қараған жоқ едім. Мен жалпы өзімнің тартылысымды, өзімнің сезімді, жалпы мен өзім ішіме қарап едім негізі. Жоқ, жігіт полностью дайын, үйленуге дайын, қарым қатынасқа дайын. Бірақ мен көрдім, Акеркемен біз екі қыз, вообще әртүрлі қыз ғой. Yeah. Типаждар вообще әртүрлі. Вот сол жерде мен ойымда мен басқа қыздар ұнайды сияқты. Яғни басқа сипаттағы қыздар. Yeah, yeah, yeah. Басқа типаждағы қыздар. Yeah, типаждағы қыз. Шынар, келісесің бе Айбекке басқа типаждағы қыздар? Айбек, мен сіз келген кезде сіз Айбекке деген уже екінші кездесуде уже сезіміңізді мен байқаған болатын негізі. Сәлде болса неге бұндай шешім қабылдағандарыңызды түсінбедім. Одан кейін Айбек сізге кішкене ұлт мәселесі де бір кішкене сезіміңіздің ашылмауына бір кедергісін келтіріп тұрған сияқты. Сіз қазақи қыздарға жақын сияқтысыз мен ойымша. Жоқ, жалпы ұлт мәселесіне мен ондай ештеңе айтқан жоқпын ғой. Жалпы қазақтан бөлек қырғыз қызы болсын, басқа ұлт өкілі болсын, жалпы мұсылман болса дедім ғой мен. Енді ағырке екеуі екі түрлі қыз ғой, жалпы қандай типаждағы қыздар өзіңізге ұнайды жалпы былай? Оны енді ашып айта алмаймын жалпы негізі. Жоқ, просто біз болашақ көрмедік, біз екеуміз сөйлестік. Сол нәрсені айтып отырмын ғой мен де. Иә, болашақ көрмедік. Мына жерде қатысушылар түсінбей жатыр, немеге сендер Алинаны ағыркемен салыстырып жатсыңдар? Алина ол өз жеке тұлға, ағырке басқа қыз, мүмкін типаждағы просто қыз болған шығар. Мына жерде салыстыруға дымдай келмейді ғой. Дұрыс айтасыз. Салыстыруға келмейді дегенде бұл жерде Мейірбектің кішкене сөзінің жаны бар да. Былай ғой, ағыркеге бірінші күннен бастап келген кезде бір карточкаларын алып келді, мынандай мына жерге барамыз деген сияқты. Осы қызға да солай істесең қай жері кем деген сияқты айтып жатыр да. Мысалы қағазыңды бер, келесі жолы осы жерге барамыз. Жоқ, енді ол это не означает, что кез келген қызға дәл сөйтіп көз қараспай қарау керек. Әртүрлі подход табады. Мүмкін ағыркеге сондай подход күшті болған шығар. Алинаға басқа подход. Түк істеп жатқан жоқ.
жатқан жоқ қой? Жоқ, бұл жерде екеуіңіз қалайда жүрген жоқсың ғой, біліп отыратын болса қалай істеп істемейді екен. Жоқ, эфирде ақыркеге істеген болатын. Мен ойымша осы қатысушы болып кіріп алғысы келгенде сондай өзін күшті көрсетті. Мадина, онда байсындырып берек онда. Бұл жерде ол кезде қалай, не үшін олай көрсетті? Айбек, себебі ол ақыркені зерттеп, ұнатып, үміткер болып келді да, оны көрсетті. Ақыркен ұнатып келіп тұр. Ал бұл жерде таңдау Алина да болып тұр. Алина біздің Айбекті таңдап келді. Айбекке екеуі бір-біріне ашылмады. Екеуі кәдімгідей ортақ шешіммен жақсы деймін, қоштасып жатты. Сендер неге шынымен де ақыркен келіп, Айбекке неге сынайды отырсыңдар, түсінбедім сендерді. Сонымен қатар жаңағы салыстыру мәселелері кішкене орынсыздау шығады. Иә, орынсыз негізі. Өйткені мысалы адам талғамы мынандай ғой, мысалы сен бір футбол командасының жанкүйері делік, иә? Яғни ол жеңсе де жеңілсе де сен нақты бір футбол командасын таңдайсың да соған жанкүйер боласың. Бірақ тура сондай көптеген командалар бар. Ол жақта да 11 ойыншы, олар да доппен ойлайды. Олардың да формалары бар. Яғни тура сол сияқты болып көрінеді, бірақ сен біреуін ғана таңдайсың. Салыстыратын болсаң, кейбіреулері одан артықтау да шығар. Бірақ сен нақты осының жанкүйерісің. Неге екенін білмейсің. Тура сол сияқты ғой. Яғни екі қыз қай жері артық, қай жері кем деген дүние емес. Бұл жерде адам өзі кейде түсіндіре алмай қалуы мүмкін. Неге маған мына команда, мына қыз, мына көлік, неге маған бұл ерекше болып көрініп тұр? Білмеймін, бірақ ерекше. Жүрегім соны қалайды. Бітті. Шахмырза, жоқ, мына екеуіне екі түрлі көңіл бөліп тұрмын. Ербектің айтқысы келген сол, мына тараптан атыңыз кім? Алина. Алинаға жалпы көңіл бөлмеді негізі. Ақыркеге жақсылап көңіл бөлді. Соны айтқысы келді деп. Можна мен айта алайыншы, пожалуйста? Айтып алыңыз, Алина. Айбек өте эфирде қалай, өмірде де солай жігіт. Өте сыпайы, спокойный жігіт. Көңіл бөлді маған. Бірақ мен де Айбек те уже ну, көрініп тұр, иә, болашақ болмайды. Не үшін мені уақытын алам, ақшалай, иә, все равно куда-то сводить деньги нужны. Ақшаны не үшін құртам, иә, оның. Просто біз екеуміз шештік, біз тоқтатамыз, болды. Бұл жерде бір мен сыңыз деудің қажет жоқ, дейді екенже. Мына жерде айтып жатыр, адамдарды салыстыру. Яғни незаменимых нет деп айтып отыр ғой. Бұрынғы жалпы адам өмірде бір рет ғашық болады дейді да. Одан кейін соған ұқсас адамды іздей бастайды дейді. Енді қыз баласына мен сұрақ қойғым келіп отыр. Қазір уже кіргеннен бастап екеуіңіз таныстықты бір тоқтатуға алып келіп жатсыздар да. Екеуіміздің арамызда ешқандай ештеңе шықпай жатыр деп. Енді сізге сұрақ. Жалпы бұрынғы ара қатынасыңыздағы қасиеттерді көре алған жоқсыз ба Айбектен? Ой, жоқ, сарғын салыстырмаңыз. Қандай қасиеттер олар? Жоқ, жоқ, жоқ. Айбек ол өз я тул. Бірақ былай ғой сұрақ, жарайды. Айбекте не жоқ деген дүние емес, не іздедіңіз? Мысалы, өткен ара қатынаста болған қандай дүниелер сізге ұнады және Айбекпен таныстықтан не іздедіңіз деген сұрақ. Және шынымен таныстық тоқтап жатыр ма, жоқ әлде тағы да бір үміт ұшқыны пайда бола ма жарнамадан кейін? Айбек пен Алина ортада және таныстықтың тоқтағанын жариялағандай болып отыр. Қазір сұраймын, сынақтысын, бірақ Балназымның тағы бір пікірі бар. Есіміңіз Алина, иә? Сізге өткен жолы айтып едіңіз, ара қатынас өткен қанша уақыт өтті? Бір ай дедіңіз ба? Бір аз уақыт? Бір жарым ай өтті. Ол жігіт сізді эфирден көріп, бір сізге хабарласқан жоқ па? Сізді якобы мен сені көрдім, қайтарым келеді деген сияқты бір қызғаныш сондай бар сияқты. Сіз әлі оны жібермедіңіз ғой. Тез қыз бала, тем более біраз уақыт керек ұмыту үшін. Сіз қайтадан қосылғыңыз келеді ғой деймін. Жоқ, жоқ, келмейді. Бірақ оның хабарласқаны болды. Иә, иә, хабарласты, маған жазды. А бәлкім енді, яғни ол жігіттің сипаттамасын басқа біреуден іздегенше бір мүмкіндік беру көруге де. Жоқ, мен просто эфирде айттым уже, не себеп болды. Иә, иә, себебі жаңа ашуланшақ жігіт. Вчера вот Еркебұлан айтқандай, сіздің үміткеріңіз деді ғой. Ол ана жерден басталады просто. Жұлқылап, иә, қол көгеріп қалады. Иә, иә. Вот с таких моментов, да, начинается это все. Так что, извините. Бетінен тебетіні бар деп, тура. Жоқ, жоқ. Жоқ, негізі айтып отыр ғой. Сонда ашуланшықтан, ашуланудан басталады. Содан кейін жаңағы жұлқылаудан басталады. Содан кейін қол көтергенін қалай байқамай қалады. Яғни қазір қайттан қосылсам да, не күтіп тұрғанын көріп тұрмын. Және ондай күнді басымнан кешіргім келмейді дейді.
Бұл да енді өмір. Жарайды, не болса да үлкен-үлкен ер азамат пен азаматшасыңдар, шешімдеріңді шығара аласыңдар өздерің тағдырларың үшін. Айбек, Алина таныстық жалғаса ма? Жо, таныстық жалғаспайды. Осы жерден сыйластық пен құрметпен тоқтатсақ деген ортақ шешім ғой. Сізде де тура сол, иә? Керемет, ендеше келгеніңізге рахмет, сәттілік тілейміз. Жақсы күндерде жүздесейік. Шарпсаңыз.